тұрғындары. Міне бүгін келген ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесі құтты болсын. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға құт береке, ырыс несібе алып келсін. Аман есен Наурыздан Наурызға жетіп жүре берейік. Мына отау Аяққұдық ауылының 85 жастарының атынан өзімнің үйімді әкеп тігіп отырмыз. Наурыз барлықтарыңызға құтты болсын. Аяққұдық 87 қариы. Нұрлашма иконның қариы деді. Мен бір гәп айтам деп жазбай қалдым да ол кісіге. Мына шашуыңызды беріп қариге кіре беріңіз деп едім, кірмеймін дейді. Қой, керек емес. Ауыздан ауыз сөзді. Ауыз Мен Орынбаева Гүлжанат, Аяққұдық ауылының тұрғынымыз. Міне бүгін 2021 жыл Аяққұдық ауылында Наурыз мерекесі тойлануда. Біз де осы мерекеге, Наурыз мерекесіне 87 жылғы жастар атынан өз қар үйімізді тіктік. Қолымыздан келгенше безеп, дәммен халықты сыйлаудамыз. Кіріп келген Наурыз мерекесі Өзбекстан халқына құтты болсын. Әрбір отбасыға амандық, дендеріне саулық, жұмыстарына табыс тілеймін. Жаңа жыл баршамызға құт береке алып келсін. Наурыз мейрам құтты болсын. Өзіңізге де құтты болсын. Жаңа жылға жете беріңдер. Алла жанды қыл, есір келсең малды қыл, таманды ұлттың алды қыл. Наурыздарың құтты болып, күліп ойнап, ақ дастарханда өстік кездеп, әрдайым Наурызға жете берейік. Амин. Аллаху акбар, Алла қабыл еткей. Әже бастаңыз. Оңдасын, оң жолына бастасын, бір жарылқап тастасын. Жарылқағанда жанды қылғай, қатарының алды қылғай, малды болыңдар, жанды болыңдар, қатарларының алды болыңдар. Наурыздан Наурызға жетіңдер. Мына халыққа кіріп келе жатқан Наурыз мейрамдарың құтты болсын, құт мереке әкелсін, ырысқы ынтымақ әкелсін, кетпес дәулет, кең пейіл әкелсін. Алла зор бақыт берсін, ұзақ өмір берсін. Бар жете беріңдер. Суретте, суретке, суретке. Жас емес қой. Кесе бар ма, шай бар ма? Айтып отырыңыздар. Келмей қалды демеңіздер. Деген палуандар, білекті, жүректі палуандар. والحكم للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. Осы оқылған Құран менен ішіп желінген тағамның сауабына өлі Аллах тағалам бір өзінің ырзалығына, Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның рухының пәктігіне, осы үйден дәметкен аруақтардың рухына. Rabbana atina fid dunya hasanatan ve fil ahireti hasanatan ve qina azabannar. Allah'ım edilip atқан құлшылығымызды, тілеп атқан тілектерімізді, ниеттерімізді қабыл ете көр. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Я жаратқан Аллах тағалам, осы халқымыздың беріп атқан садақаларын қабыл ете көр. Әр ауылдың артынан бір жігіттен спортсмен қосылмайды. Кәдімгі нағыз қазақи ауылда жүрген балдардан, жігіттерден, білекті, жүректі, белді жігіттер, келіңіздер. Күреске жазылайық. Шеңгелдіден Аяқұдық, Жаңақазған, Үштөбе, Құлымбет, Зарапшан, Тамды, Жаңа Тамды. Келіңіздер, күреске жазылатын кісілер. Кішкентай балдардың күресін ұйымдастырып жібереміз. 7-ші класстан 10-шы классқа дейінгі аралықтағы күрес. Тұрады, екеуі күреседі. Және бір және бір орамал керек, орамал, орамал. Орамал керек. Тоқтай тұрыңдар, тоқтай тұрыңдар. Тездетейік, тездетейік. Аяқұдықтан, Аяқұдықтан ба? Кімнің баласы? Нағашбайдың баласы Аяқұдықтан. Есен. Есен ақсақалдың немересі. Мағжан, Зарапшан. Әркен ұста, әркен ұста. Әркен ұста. Дайынбыз ба, палуандар? Асықпа, жақсылап ұстап алыңдар. Қошемет соғып отырайық. Дайын ба? Кеттік. Қошемет соғайық. Ей! Ей, палуандар! Палуандар баскері! Палуандар қошемет соғайық! Аяқұдықтың жастарына! Ей, кәне! Бас! Бас! Ey молодец, қошемет соғайық. Нағашы ағамыздың баласына. Арқаға, арқаға, арқаға! Рахмет, рахмет, рахмет. Енді екінші балуандар, екінші жүк келсін. Рахмет, молодец. Ой, келешекте сені жоғарыдан көрейік. Екінші балуан керек. Екінші жүк бар ма? Балуандар. Әркен, ортаны ашыңыздар. Бірдей, Әркен, екеуіне бірдей болсын. Екеуіне бірдей болсын. Бірдей, бірдей, бірдей болады, бірдей болады. Тыныш, халық, тыныштық сақтап тұрыңыздар. Ортада судьялар бар. Міне, екеуі бірдей. Ой, мәдениеттен атың кім? Ержан палуан, Аяқұдықтан Қайрат палуан, қошемет соғайық. Ұстап алайық, ұстап алайық. Бір іштен бір сыртқа. Орама, орама, оратпа қолды. Дайынбыз ба, палуандар? Рахмет, тоқта, тоқта, Қайрат, Қайрат. Алеке, Алеке. Алеке, шеттетеміз. Орама, орама, орама. Тоқта, тоқта. Орама, Қайрат, орама. Дайынбыз ба? 1, 2, 3, кеттік. Қошемет. Қайрат деп бір бастаймын, Алеке, той қонақтары. Аяқұдықтан Қайрат палуан. Рахмет, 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 рахмет. Болды, ортаға ашамыз. Рахмет. Орамал шешіп. Үшінші жұп, Нағашыбайдың баласы кәне. Кел. Анаға против. Анаға против, бар ма? Жоқ, жоқ, сен үлкендермен, сендер үлкендермен, сендер жоқ, жоқ. Кел, кім бар, кім бар, кім бар? Мынау, 5-ші класс, 5-ші класстан дайын тұршы, 5-6. Сырттан келген кісілер, мынау тойымыздың палауы тартылып жатыр. Палауға кіріңіздер. Ауқат жемеген кісілер ішке қарай кіріп шығыңыздар. Дайынбыз ба? Кеттік. Ей, ей, ей! Кел, кел. Енді мынау 4-ші жұп. Аяқұдықтан Нағашыбайдың баласы палуан, қошемет соғайық. Осыдан кейін тағы бір жұп бар, болды сонымен, тарқайық. Одан кейінгі күрес үлкендердікі. Хасанның баласы, Хасан әкенің баласы Асатбек палуан, Навайы қаласынан. Асатбек палуан кел. Дайынбыз ба, палуандар? Навайы, Аяқұдық, кеттік. 1, ой, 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 ой. Болды, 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 Асатбек! Болды. Рахмет, рахмет. Асан әке бұндай еңгер, ә? Молодец. Ендігі сапар, ендігі сапар. Және, және ақырғы жұп, ақыр. Үлкендерге шығап. Кел, Қайрат, Қайрат, кел. Қайрат палуан. Кел, кел, Қайрат палуан. 20 мың. Қайрат, Қайрат күресті ғой жаңа. Күресе берсін, отымен жатты ғой мыналар кіттай ғой. Ей, тыныш сақтайық. Тыныш. Ақырғы приз, ақырғы приз. Осыдан кейін концерт бағдарлама басталады, құрметті өнерсүйер ағайын. Арқаға, ортаға таман, ортаға таман, ортаға таман, арқаға таман, арқаға таман тұрайық. Дайынбыз ба? 2, 3, кеттік. Ой, палуан! Бәрекелді, рахмет. Тоқтамыс ағамыздың баласы ма? Тоқтасынның баласы, Тоқтасын ағамыздың баласы. Осы Аяқұдықтан шыққан Тоқтасын 73-ші жылға. Қошемет соғайық. Палуандар болдық па? Жоқ, кеттілер кейін. Ал енді құрметті ағайын, Наурыз келді еліме, Наурыз келді жеріме, құтты болсын айтамын Аяқұдық дейтін еліме. Ал ағайын, бүгінгі баршаларыңызға мереке құтты болсын, қош келдіңіздер. Ал енді құрметті ағайын, енді ортаға. Ал енді құрметті өнерсүйер ағайын, енді ортаға ауыл жиынының төрағасы Қосай Берғазы ағамызды шақырып, бүгінгі мерекелі тойымыздың, салтанатты жиынымыздың ашып алайық. Ереке, келіңіз кене ортаға. Ассалаумағалейкум, құрметті ауыл тұрғындары, құрметті қонақтар. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекелеріңіз құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын, үйлеріңде береке, ырыс, бақыт болсын, ақ мол болсын. Не дейміз міне, бүгін біздің ауылымызда ұлыстың ұлы күні мерекесі аталып өтіп жатыр. Қош келдіңіздер, міне жаңа балдарымыздың күресін көріңіздер, үлкендердің күресі бар, концерттік программа бар, сонан кейін көкпар ойыны бар. Сол үшін ағайындар, мен сіздерді осыны тәртіпті бір жақсы өткізсек, қызықты болса екен деп тілеймін. Міне, құрметті шабандоздар, аттарыңыз шаршамасын, өздеріңіз де шаршамаңыздар, әрдайым осындай тойға қатынасып, үлкен-үлкен жүлдеге ие болыңыздар. Қош келдіңіздер, тойларыңыз той қаласын, той құтты болсын. Ай, бәрекелді, рахмет, рахмет. Наурызым қайта оралды, аты аңыз, сұраймыз, алғыс табыз, ақы да біз. Үй дастархан аламыз, сақынамыз, ұлы мейрам Наурызға шақырамыз ағайын. Ал енді бүгінгі мереке баршаларыңызға құтты болсын. Мінекей осы мерекені ұйымдастырып жатқан ауылымыздың азаматтары, Аяқұдықтың азаматтары аман болсын. Ал енді құрметті ағайын, енді мен бір ән айтып берейін сіздерге. Әннің сөзін жазған, осы Қызылқұмнан нәр алған, Аяқұдықтан жаралған Қайрат Исаев дейтін ағамыз келіп отыр Қазақстаннан. Сол ағамыздың сөзіне жазылған Аяқұдық атты ән. Қабыл алыңыздар. Жібер маэстро. Қошемет солай. Аяқұдықтың жігіттері. Шаңғырым таудағы самұрық салғанын, кешеге дейін жаңғырып тұрғанын, ауылымды керемет күйге бөлейтін де, киелі құстарға Аяқұдыққа тән, ұйқымыз қанатын далада жатқаннан, аймалап самалы таудың күн батқанын, көрдім бе түндерді тәтемнен келетін жарықтар беймәлім Аяқұдыққа тән. Тау бесік туған жер Аяқұдығым, асыл сабалысқан балалық күнім, ыстық аптабыңда қара суығыңда сағындым ауылымның айлақ түнін. Тау бесік туған жер Аяқұдығым, асыл сабалысқан балалық күнім, ыстық аптабыңда қара суығыңда сағындым ауылымның айлақ түнін. Hey gene. Мереке құтты болсын ағайын. Қара құдығым суы балаққан, сіміре саласың жаныңа жаққанын, сырғанақ таудағы тастағы белгіде, қорған төбелерде Аяқұдыққа тән. Барлығы бауырдай, жандары жайсаң, шаншылған уықтай бірлігін айтам. Қай жерде жүрсек те жүректе мәңгіге, туған жер түбінде Аяқұдықта. Тау бесік туған жер Аяқұдығым, асыр сабалысқан балалық күнім, ыстық аптабыңда қара суығыңда сағындым ауылымның айлақ түнін. Тау бесік туған жер Аяқұдығым, асыр сабалысқан балалық күнім, ыстық аптабыңда қара суығыңда сағындым ауылымның айлақ түнін. Тау бесік туған жер Аяқұдығым, асыл сабалысқан балалық күнім, ыстық аптабыңда қара суығыңда сағындым ауылымның айлақ түнін. Тау Болсын. Қайрат ағамыздың құрметіне бір қошемет соғыңыздар. Ал енді, құрметті ағайын, енді ауылымыздың жастарының өнерін тамашалайсыздар. Енді ортада билейді, билейді, аяғы жерге тимейді деп 9-шы сынып оқушыларының би ортада. Соғайық ару қыздарымызға. Арқаға таман, арқаға таман тұрыңыздар, арқаға таман, арқаға таман, арқаға таман тұрыңыздар. Бұл өлке біздің ауыл, жайлаған жері. Желіге асау құлын байлаған жері. Көзіме от жалындай көрінеді ау, тебісіп құлантайдай ойнаған жері. Ей, ақау сабыз, ұшырдым ұясынан балапан қазан. Ей, ақау сабыз, ұшырдым ұясынан балапан қазан. Қошемет соғып отырайық, қошемет соғып отырайық, құрметті халайық, құрметті өнер сүйер ағайын. Әй, бәрекелді. Қошемет соғып отырыңыздар кәне. Осындай ару қыздарымыз көп болса ағайын. 4-ші сынып қыздарының қазақша биі, қошемет соғып отырыңыздар. 4-ші сынып қыздары. Сырттан келген кісілер кіріңіздер, қар үйге кіріңіздер, қар үйге, тоғашылар. Қарай, қара. Бақыт қонатын күн, дабыл қағатын күн, бүгін ақ тілектер қабыл болатын күн. Бізбен бірге сала, күнде тұр тамсана, шаттық сыйлайтын күн баршаға. Байлығың берекең, көңілің көнекең, құтты болсын. Құтты болсын елім береке. Елің кең екен, далаңа кең екен, тарқамасын мәңгі мереке. Байлығың берекен, көңілің көл екен, құтты болсын елім береке. Елің кең екен, далаңа кең екен, тарқамасын мәңгі мереке. Қошемет соғайық қыздарымызға! Байлығың берекен, көңілің көл екен, құтты болсын елім береке. Елің кең екен, далаңа тең екен, тарқамасын мәңгі мереке. Байлығың берекен, көңілің көл екен, құтты болсын елім береке. Елің кең екен, далаңа тең екен, тарқамасын мәңгі мереке. Тарқамасын мәңгі мереке. Ей, бәрекелді, қошемет соғыңыздар. Ал ағайын, бүгін міне дүбірлеп жатқан тойымыз бар, сіздерді қуантамыз деген ойымыз бар ағайын. Бүгінгі наурыз мереке, көкпары той құтты болсын деп шын жүрек соғыңыздар кәне. Ал енді құрметті ағайын, ән қабыл алыңыздар. Сәдуақасова кім Гүлсетімнің орындауында. Қошемет соғыңыздар. Гүлсетім кел ортаға. Шуағын наурыз көктем әкелді таудың бұлағын. Наурыз көктем жайнайды далам гүлдері. Наурыз көктем алма-ағаштары гүлдеді. Наурыз көктем шуағын төккен әкелді байлық еліме. Наурыз көктем асығын жеткен әкелді бақыт еліме. Наурыз көктем шуағын төккен әкелді байлық еліме. Наурыз көктем асығын жеткен әкелді бақыт еліме. Наурыз көктем молшылық байлық береке. Наурыз көктем асығып жеткен мереке. Наурыз көктем думанды тойда халайық. Наурыз көктем қосылып әнге салайық. Наурыз көктем шуағын төккен әкелді байлық еліме. Наурыз көктем асығып жеткен әкелді бақыт еліме. Наурыз көктем шуағын, наурыз көктем асығып жеткен әкелді бақыт еліме. Ортада көрініс. Жоңғарлар, қошемет соғып отырыңыздар кәне. Келіңіздер кәне, жоңғарлар көрініс. Соғайық. Талант Продакшн және Нысана Pictures ұсынады. В фильме Көшпейтіндер. Алтай мен Атыраудың арасындағы ұлан-ғайыр алқап Көшпенді қазақ жұртының бағзыдан бері ірге тепкен ата қонысы. Ұшқан құстың қанаты талатын осынау кең даланы біздің ата-бабамыз ғасырлар бойы ақ білектің күшімен, ақ найзаның ұшымен қорғап келеді. Бәрінен бұрын жан-жағын жолбарыстай жайпаған жоңғар шапқыншылығы қазақ елі үшін үлкен нәубет болды. Аттан! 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 Тыныштық па? Аттан құлап қалдым. Ей, сенде. Дат тақсыр. Датың болса айт. Елімізге, жерімізге қаптаған жоңғарлар шауып келеді. Ойбай не дейді? Онда қашайық. Алдияр, мен сізден мұндай жауап күтпеген едім. Сіз қашсаңыз қаша беріңіз. Ал біз сарбаздар атқа қонамыз. Қолымызға найзамызды алып, ханның артынан қашамыз. Жоқ, біз қазақтар жаудан қашатын қоян жүрек халық емеспіз. Сондықтан жігіттердің басын жинап, жоңғарларға қарсы шығыңдар. Құп болады тақсыр. Атқа қоныңдар. Жоңғардың әскері қазақ жеріне кіріп келген кез. Ей, қошемет қайда? Дәл осы кезде шапалақ соғайық. Ау, яна! Сарбаздар! Иә, әміршім. Біз кімбіз? Жоңғармыз. Біздің ұран сердце жүрек, лопата күрек. А жоңғарлар супер. Оны жоңғарлар әруақ, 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 көзім әруақ көрініп жатыр. Саған әруақ көрініп жатқан жоқ па? Құрып кетші, сенен басқа әруақ көріп тұрған жоқ. Естеріңде болсын, мына жер қазақтың жері, мына отырғандар қазақтар. Қазақтың жері бай, ол байлық біздікі болу керек. Себебі біз кімбіз? Жоңғармыз. А жоңғарлар супер. Соғысқа дайынбыз ба? Дәнекер батыр. Әрқашан дайынмын. Нұрбол батыр. Әрқашан дайынмын. Ендеше қазақтар сақтаныңдар. Ей, қошемет соғыңыздар. Қандай шапалақ ұрмаймыз мынандай өнерлі жігіттерімізге ағайын. Мінекей қолымызда осындай өнерлі жігіттері көп болсын. Мен қазақтың қызымын еттеп өскен, Алатаудың баурайына күз кеп қалды. Той деген қазақтың қазынасы емес пе? Серуендеуге шығып едім, іш пысқан соң. Құдайым-ай, неткен өлең, неткен сөздер, неткен мағына, неткен ұйқас. Кім жазды екен осы бір шедеврді? Менен басқа кім жазады бұл шедеврді? Әрине мен жаздым. Дәл осы кезде жоңғардың шпиондары қазақ жерін барлауға шыққан болатын. Қошемет соғып отырыңыздар. Вау! Мынау бір табиғаттың керемет жаратылысы кім болды екен? Қазақтың қызы ғой. Па шіркін, қазақтың қыздарын әлемдегі ең сұлу қыздар деуші еді. Рас екен ғой. Барып танысайықшы. Сәлем бердік, сұлу қыз. Сәлемдеріңізді қабыл алдық, ағалар. Ай десе аузы, күн десе көзі бар. Қасы көзі қиылған ару қыз кім болды екен? Елдің елеулісі, халықтың қалаулысы, Абынасыр ханның қара қызы. Қара емес ау, дара қызы. Диана, мен боламын. Бой десе бойы бар, ой десе ойы бар. Ұзын бойлы қара жігіт кім болды екен? Нұрбол деген жоңғардың батыры болады, қарындас. Диана қыздың деймін да. Кешке қолы бос болса, әлде құдалыққа барып қуып қайтпаймыз ба? Не дейді? Зік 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 ет. Мен ондай жерлерге барып қуатын жеңіл жүрісті қыз емеспін. Сондықтан да сіздерден кешірім сұраймын. Біз де сізден кешірім сұраймыз. Ey қошеттік саған екен. Ey молодец. Қызым қайда? Табыңдар! Тапқан адамға қызымды берем. Қызымды сосын атпасындай алтын берем. Эх, жарайды, қызымды алмай ақ қойыңдар. Келістік. Анием, қызыңыз табылды. Айналайын жарығым, жалғыз қызым менің. Мен сіздің қызыңыз емес, жоңғардың батырымын. Жоңғарлар келе жатыр! О, құдеке, ассалаумағалейкум. Кетшей былай. Оу, қазақтар, біздің бетке тұтар батырымызды ұрлап кеткендерің қайсысқандарың? Өздерің неге біздің қызды ұрлайсыңдар? Біз ұрлаған жоқпыз, біз тауып алдық. Иә, тапқан тапқандікі, ешкі баққандікі деген. Қайтарыңдар қызды, шығарыңдар қызды. Құдеке, Кет әрі, босатыңдар қызды. Батырымызды өзімізге қайтарыңдар. Мен өз аяғыммен келдім, қаламын. Албасалай бермей, өт бері. Өтпеймін, өлсем өлігім шықсын. Жоғыз үйден. Сендей жоңғардың бізге бір тиынға да керегі жоқ. Сен кімсің, бастан итеретін, е? Хан ием, рұқсат етіңіз, басын шауып алайын. Тоқтат! Тауды еркекше шешейік. Жекпе-жек! Самұрай, бері кел бері. Неге өлдің, сұмырай, бауырым-ай? Жоңғарлар супер. Оны бәрі біле. Дегенді кіммен айтам енді мен, бауырым-ай? Оу, жоңғарлар супер. Оны бәрі біле. Саған бәрібір жараспай, айтпай ақ қойшы адамды күйдіріп. Бауырым-ай, бауырым-ай. Ей, жоңғар, анау күшіктеріңді алда, қараңды жоғалт. Естеріңде болсын, ұлан-ғайыр атырап, Ертіс пен Еділдің арасы қазақтың алтын бесік ата мекені. Әгер әки кімде-кім осынау қасиетті жерімізге көз алартып, шырқымызды бұзар болса, өз қанына өзің тұншықтырарымызды біліп қойған абзал. Төсекте Басымыз қосылмаса да, төскейде малымыз қосылған, тай көршімізге де айтарымыз осы. Дос болғанға құшақ ашқан туыспыз, қас болғанға қиып түсер қылышпыз. Себебі біз қазақпыз. Ей, бәрекелді, рахмет, рахмет. Көрініс ұнады ма? Қошемет, шапалақ соғыңыздар. Шапалақ ұрған адам байып кетсін, шапалақ ұрмаған адам қарызға, кредитке кіріп кетсін, ағайын. Қошеметтен аямай отырайық. Ал енді ортада ән. Медет, Аяқұдықтың жезтаңдай әншісі. Медет бауырым, кел ортаға. Қошемет соғайық, Медетке. Тірліктен іздеп келеміз пайда, қол созамыз деп неге біз айға, күш табатындай құс қанатыңның, мейірім қайда, мейірім қайда, береке дейтін базарым қайда, иман мен дәстүр ғажабың қайда, әр қазақ менің жалғызым дейтін, қазағым қайда, қазағым қайда, жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарын, тектілікпенен татулық дейтін, берік болсыншы тас қамалдарың, жақсы адамдарым, жақсы адамдарың, кем емессіңдер патшадан бәрің, берік болсыншы тас қамалдарың, тас қамалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарым. Жақсы адамдарым, жақсы адамдарым, бақытты өмірдің басқа адамдарын, тектілікпенен татулық дейтін, байрық болсыншы тас қамалдарың, жақсы амалдарың, жақсы амалдарың, жақсы адамдарым. Рахмет. Қошемет соғып отырайық. Көрдіңдер ме, жігіттер? О, құдалар келе жатыр. Ассалаумағалейкум. Келіңіздер, қонақ болыңыздар. Тойға келген ағайын, домбырамдай алайын, ата дәстүр салтымен тебелеп әнге салайын, қуанышыңа ортақ болып, қызығына қанайын, қызмет етіп қалмайын, той қызығын шалқытып, таңғы таңға шалғайын, екіде жақсы ой болған, жастардың ақырет тойында, ақ тілек той арнайын. Жан болсын, күнде қызық той тұман, үйлеріңде ән болсын, дос болсаң құт болсын, дұшпандары жоқ болсын, замандары жат болып, тастар қара тоқ болсын, ұлың өсіп бай болсын, құлының өсіп тай болсын, қыздарыңыз қалақты, жұлдыз болсын, ай болсын, туғы тірлігін айтқанда, дәулет пен сәулет сай болсын. Шалқып тұрайын, сөзге деген келесі құдаларға бұрайын, қыз өсіріп қыз берген айналайын сіздерден, сондықтан да мың сәлем той жасаған біздерден, бүтін болып жатырмыз, қуанды жас пен қартымыз, құда Өткен жақсы өмірден сіз біздесіз сынасың. Екіде тілек бәліңе, жасыңа да кәріңе, қыз ұзатыңдар келін ау, өмірдің сол ғой мәні. Құда келіңдер, жағдасы сырға мәресін бастайық. Келіндер, қыздар келіңдер. Той болсын деді, той болсын. Bir. Zafarabad'dan келген қонақтар қар үйге кіріңіздер. Зафарабадтан келген кісілер, шеттен келген кісілер кіріңіздер. Bir. Bir. Қошемет шапалақсыңдар! Бақытты болып барған жеріңе тастай батып қойсын. Ал енді құдалар ортаға, жалпы биге. Құдалығымыз 1000 жылдық болсын. Құдам бақытсын. Кім еді соға? 1000 жылдық құдалар, құдалықтар 100 000 жылдық болсын. Бауырды сүйдіргім бұрып тұр, көзің көрсе көңілім жылытыр. Енді бұл биді билетпесек болмайды. Бұл биді билетпесек болмайды, өйткені түнгі сағат 1 кеште осы биді дайындалып шығарған. Мектебіміз қыздары, келіңіздер. Ортаны ашыңыздар, ортаны ашайық, ортаны ашыңыздар. Ей, қошемет соғайық. Бәрекелді, рахмет. Ал енді құрметті өнерсүйер ағайын, қариясы бар жерде қасиет бар, олардың әрбір сөзінде өсиет бар. Аталарым алдымдағы асқарым, әжелерімен жазылады дастаным дейді ағайын. Ал енді бүгінгі тойымызға әр елдерден, ауылдардан үлкен ақсақалдарымыз келген. Сол кісілерді ортамызға шақырып, бүгінгі тойымызға, бүгінгі көкпарымызға, наурыздық мерекемізге бәтелерін алып алайық, шапандарын жауып алайық. Әрі қарай көкпар тойды бастаймыз. Құрметті қыз келіншектер, аналар, сіздер қайтып кетпеңіздер, көкпары тамашалаңыздар. Енді мен ортаға шақырайын. Аяқұдық әр Зарапшаннан келген, Аяқұдықтан шыққан Зарапшаннан келген Кенже атамыз ортаға келсін. Және Жаңақазғаннан келген ақсақал, Нарбай ақсақал келсін ортаға. Және Жырық ауылынан келген Ысқақ ақсақал келсін ортаға. Және Мәдениеттен келген Дәрібай ақсақал, және Аяқұдықтың имамы әрі молдасы Әмірхан атамыз ортаға келсін кәне. Келіңіздер кәне. Ақсақалдар ортаға келейік. Бір-бірін сүйеп шыға бер. Келеміз кәне. Жаңақазғаннан келген Нарбай ақсақал. Жаңақазған. Жырықтан келген Ысқақ ағамыз қайда? Және Жаңақазғаннан келген Нарбай ағамыз, келіңіздер. Рахмет, рахмет, өшіріңіз. Келіңіздер. Ал енді құрметті өнерсүйер ағайын, енді бұл кісілер әр ауылдан келген кісілеріміз. Ысқақ ағамыз қайда? Жырықтан келген. Жырықтан келген. Енді ақсақалдар, қош келдіңіздер. Бүгінгі мерекелі той сіздерге жұғысты болсын. Сіздердің ауылдарыңызда жалғасын тапсын. Енді бәтелеріңіз. Бірінші бастайық. Кенже ақсақал, Зарапшан қаласынан келген. Халқым мерекелері құтты болсын. Әрдайым осындай бақытты болсын. Халқым жете берсін. Нанымыз көп болсын. Жұртымыз аман болсын. Қырықсыздар қызырақан жылауларыңда болсын. Құрметті міне Аяқұдық ауылдары осындай той қылып, мерекені қарсы алып жатқан тойларыңыз құтты болсын. Өркендеріңіз өссін, өстіп күліп ойнап, ақ жүзді абыройлы болып, тойды аман сау тарқатып, бәріміз де осы тойға Әумин. Мына наурыз тойлар бәрімізге құтты болсын. Ендігі жылы бұнан да жақсы кәтте той болатын шығар. Биыл арда амандап жақсы өткеріп жатыр. Қабылғы бала тілекті, қуанта берсін жүректі. Артын тойын болғай деп тілеумен қанша күн өтті. Тілекті Алла бергені, тойыны өтіп дүгітлеп, осынша жанның келгені. Бақытты жандар болыңдар, мерейі биік елдегі. Әруақтарың қолдасын, жамандық ешбір болмасын. Дәулетің тасып бұдан да, тепсе кетпес басыңнан, баянды бақыт орнасын. Ұзақ болып жастарың, қызығын көріп балалардың, ашық болсын аспанында. Эй, молодец, современный бата болды. Бір қошемет соғыңыздар кәне. Наурыз мерекелеріңіз барлықтарыңызға құтты болсын. Жылдан жылға осындай мерекеге жете берейік. Ал құрметті ағайындар, міне ұлыстың ұлы күні Қонақтарға баталарын алып жатырмыз ғой. Тағы бір нәрсе. Кеше Тамды ауданынан мақала айланы қолдап қуатташ бөлімінен 7 кісіге азық ауқат келді. Оны беріп жатырмыз. Қазір түске шейін жаңағы шектеулі жандар дейді ғой. Награн не кісілерге подаркіміз келе жатыр, 10 кісіге оны да тарқатып береміз. Сол кезде көресіздер. Қазір енді болмай тұр, бірақ айтып қойып жатыр алдын ала. Аталар, бәтелеріңіз қабыл болсын, аспандарыңыз ашық болсын, дұшпандарыңыз қашық болсын. Бүкіл үйдің кемпірлері сіздерге болсын.